Елімізде несеп тас ауруына шалдыққан адамдардың саны артып келеді. Көңіл көншітпейтін көрсеткіш туралы бүгін отандық урологтардың кезекті басқосуында айтылды. Тәуелсіздік алған жылдары бұл сырқатпен 100 мың азаматтың 40 ауырса, қазір науқастардың саны 2 есе өскен. Осы және урология саласындағы басқа да түйткілді мәселелерді қарау мақсатында Астанада алғаш рет ТМД елдері урологтарының съезі басталды. Біздің елдер ТМБ елдерінің урологтары қалай жұмыс істеу керек? Ертең қандай жақсы жұмыс істегенде қандай ары қарай біздің елдерімізде жақсы қандай кадр дайындау деген оймен тұрсыз. Сол оймен ойға келеміз. Әрине бұның барлығы ертең біздің жастарға, біздің елдерінің азаматтарына, урологтарға жақсы жұмыс істеуге, жоғары жүйеде жұмыс істеуге мүмкіндік беріледі.